Енді қараңыздар, мынау көкіректің үстіне қою мәселесі. Көкіректің үстіне қою мәселесі бізде де әйел кісілер қояды олай. Не үшін десе, бұл әйелдің әуретін сақтау үшін. Сол имамдардан Исах ибн Рахабайх деген имам болған. Имамдардан Ахмад ибн Хамбал деген имам болған. Осы Хамбали мазхабының, сол қазір Саудияның мемлекеттік мазхабы. Сол кісілерден сұрайды, еркек пен әйелдің намазы бір демесі жоқ, еркек пен әйелдің намазы бір емес дейді. Әйелдің намазы сатырдың үстіне құрылған дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйелдерге намаз оқыған кезде, сәждеге барған кезде жиналып, қымтынып оқыңдар деген.